видео YouTube порталында осыдан бір ай бұрын пайда болған бейне жазбада Түркістан қаласының тұрғындары көмірге таласқан көрсетілген. Осы мәселеге қатысты әлеуметтік желдегі түрлі пікірлер жазылып, жағдайды одан әрі ушықтырып жіберді. Алайда бұл оқиға 2017 жылдың соңында орын алған. Бүгінде облыста жылу маусымы ойдағыдай жүріп жатқан көрінеді. Түркістан қаласы бойынша бейне жазбаға байланысты ол келесі мәселені айтқым келіп отыр. Түркістан қаласындағы қазіргі таңда көмірге тапшылық жоқ. Қаланың көмірге деген қажеттілігі 90 мың тоннаны құрайды. Қазіргі таңда 85 мың тонна көмір тасымалданып жеткізілді. Бүгінгі таңда қаладағы көмір базаларында 1400 тонна көмір бар. Брифинг барысында басқарма басшысы Марғұлан Марайым өңір тұрғындарының жылына тұрмыстық шаруашылық көмірге қажеттілігі 1 миллион тонна екен алға тартты. Оның 750 мың тоннасын тұрғындар пайдаланса, қалғаны жылыжайларға жұмсалады екен. Бүгінде облысқа 870 мың тонна көмір жеткізілсе, оның 19 мың тоннасы көмір базаларында саудаланып жатыр. Жалпы тәулігіне орта есеппен 2,5 мың тонна көмір келеді. Көмірдің қажеттілігін біз күнделікті мониторинг жасап отырмыз. Жергілікті аудандық әкімшіліктермен байланыстамыз. Кейбір жағдайларда аудандарда көмір жетпейтіндей жағдай болатын болса, жаңа келе жатқан көмір вагондарын сол аудан қарап бұрамыз. Оңтүстік өңіріне тұрмыстық шаруашылық қара оты негізінен Қарағанды облысының Шұбаркөл және Павлодар облысының Майкөбек кендерінен тасымалданады. Бүгінде 25 көмір сақтау қоймасы болса, нарыққа қара отының бағасы 12-13 мың теңгеден саудаланып жатыр. Лаура Сарманда, Санабдеев, Нар-Ньюс.